Әлемдік экономикадағы Қазақстанның бәсекелестік рейтингі жоғарылады. Дүниежүзілік экономикалық форумның өткен жылғы тізімінде 51-ші орында тұрған Қазақстан 50-ші орынға көтерілген. Ал көштің басында Швейцария, Сингапур, Финляндия сынды экономикасы қарқынды дамыған елдер тұра. Қазақстан экономикасының басты басымдықтарының қатарында еліміздегі тұрақты макроэкономикалық климат айрықша аталып өтілген. Дүниежүзілік экономикалық форум сарапшыларының айтуынша, Қазақстандағы күрмеуі шешілмеген экономикалық мәселелердің қатарында денсаулық сақтау саласы, бастауыш білім беру, кәсіпкерлікті дамыту және инновациялық экономика аталған. Бәсекеге қабілетті елу елдің қатарына енген Қазақстан экономикасы рейтингісінің өсуіне ішкі жалпы өнімнің жоғары болуы әсер еткен. 20-ші орыннан төмен түспеу үшін қазіргі неде біздің жағдайымызда инновациялық экономиканы құрастыру керек. Жалпы әлемде 6-шы технологический уклад кезеңінде өмір сүріп жатыр. Ол не дегеніміз? Ол нанотехнология, биотехнология, инженерия, ген инженерия деген осы салалардың бәрі дамып жатыр. Жаһандану кезінде көптеген мемлекеттер интеграциялық үрдіске қосылуына байланысты сыртқы жағдайлар ел экономикасына едәуір әсер етеді. Ал нарықтық экономика еркін бәсекелестікке төтеп беретін механизм, дейді мамандар. Тарихын алсақ, біз ел боп бірінші рет 2005-2006 нәтижесімен сол рейтингке қатысқанбыз. Ол кезде біз 64-ші орын алғанбыз. 2011 мен 2012 жылдың қорытындысы бойынша ол рейтингте дүниежүзілік қаржы дағдарыстың әсерінен 78-ші орынға дейін төмендегенбіз. Енді бүгінгі 50-ші орын, мен ойлаймын, біздің елімізге үлкен нәтиже. Жолдауда көрініс тапқан экономикамыздың жетекші бағыты болып саналатын шағын және орта бизнесті қаржыландыру, жұмыссыздықты азайту секілді маңызды шаралар жалғасын таппақ. Өйткені 2050 жылға дейін бәсекелестігі дамыған 30 елдің қатарына қосылу міндеті тұр. Дәурен Дарьябек, Талғат Бекпенбетов, Ұлттық арна.